Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Беко. Иә, достар, бүгін бізде жаңа видео. В общем айтқанда, час пик дейтін режим бізде алтыншы күн сайын ашылатын болады. Сол алтыншы күн сайын ашылатын час пикте видео түсіріп тастайын деп ойладым. Енді час пик жағы ойнап көрсем, қызық екен негізінде. Ал ендеше, достар, видеоға кеттік. Нужен никто. Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте. Так, достар, бізде катка басталуға жақын. Енді қай жаққа секірсек деп ойланып тұрмын. Енді білмеймін, пикке түсетін болсам, бізде адамдардың жоқ, адамдардың көбісі Бимасакеге кетіп жатыр екен. Пикке түсіп, сәл бір екі қаружемен, ойбай, оружиемен, иә, қарумен, иә, қарумен дейін, сонымен алып атысатын боламыз. В общем айтқанда, енді бізде қазірге бұл жақта сканер көрсетпейді екен ғой. Час пикте, походу, көрсетпейді. Жаңа да көрсетпеді да, өйткені сканер қосып шыққан тұғын. Иә, бізде қазір, айтпақшы, достар, Ночной пантераға ат жазып кетіңіздер. Так, так, сразу М40 өте керемет. И мина тұр мына жерде. Ой, минаны қоямын деп стенка. Так, АК, сразу АК өте керемет, достар. Мінекей, мына жақта біреу келе жатыр. Так, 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 ей, бүйтіп жүретін машина енді. Так, все, бізде түсіп кетті бір адам, өте керемет. Кетеміз и оның үштік рюкзагын алатын боламыз. Атын оқтау керек, достар. Опа, стенкамен дуло үш. Так, бізде че то адамдар жақта адамдар жоқ сияқты. Окей, біздің, опа, біздің оң жағымызда адам. Соңғы рет тарта береміз деп ойдамын. Енді час пик болған соң, бұда енді мықты мықты оружиелер. No, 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 no. Чего? Так, достар, бізде екінші каткеде келіп жеттік. Енді бірінші каткеде, әрине, жолымыз болмады. Енді Бимасакиге түсе берейік жайлап. Бізде адам бар ма екен, жоқ па екен, білмеймін, менде сканер көрсетпейді. Жаңа айтып кеткендей, енді қасымда пантера бек жүр. Окей, жерге тез түсейік. Бізде дейтін АВМ түссе, өте керемет болатын еді. Челлендж қылып жүретін да, АВМ-мен ғана тащить етуде. Бізде АВМ түспесе, бұға түсіреміз. Мына жерде М14 жатыр. Мына жерде третий шлем, третий уровня. Мына жерде ФАМАС. Шлем тауып аламыз деп ойдамын, себебі час пик, достар, час пик. Ал бізде 21 адам, бір адам артық болып кетті. Ал үшінші уровень бір. Так, М14-пен істейік, сосын келесі үйге бара береміз. Так, бізде ар жақта адам түсіп жатыр, достар, көрген шығарсыңдар. Мына жерден бізде 3,3-пен М40 жатыр. Иә, өте керемет. Енді ол фамасқа тағылып кетті. Бізде дробаш тут. Мына жерде мынау вроде типа пулемет қой, типа деп, кәдімгі пулемет бұл біздің. Енді мына жақта, төбе жақта бізде адам атысып жатыр екен. Так, өлтіріп үлгере алмадық, достар, енді нормально. Ой, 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 артынан атып жатыр, артынан атпашы, атпашы. Так, бізде дейтін аптечка жоқ, достар, аптечка депозит, ой, депозит па, ой, өзі қалай айтса болады, дефицит, иә, дефицит аптечка сирек кездеседі екен бұл кәдімгідей. Или маған солай көрінеді, білмеймін, достар. В общем, енді бұл жақта жаңа адам бар екенін білген болатынбыз. Енді міне, опа, опа. Чего? Қып анау қыздың, достар, нупсың анау деп не, по-любому білетін шығарсыңдар не екенін да. Так, АК дракон өте керемет, достар, любимый автоматым. Так, бізде дейтін жауын жауып жатыр. Иә, достар, бұл бәсе, не, каткаларда не үшін жауын жаумайды десем, час пикте ғана жауады екен ғой. Алдында бір Ханказдың, басқа да ютуберлер сөйтіп шығарып жатқан еді да. Так, бізде 12 адам қалыпты әзірге, бір-ақ килл. Енді 11 адам, бәрін өзім өлтірсем деп ойлаймын. Енді білмеймін, олар бір біріне атысып, бір бірін өлтіріп тастамаса. Так, так, мына жерде эспас жатыр и шлем. Тағы екінші аптечка, бірақ алуымыз үшінші аптечка ма сонда? Үшінші. Аптечка жай. Чего, менде сәл лаги етіп отыр. Так, күн дейтін бізде ауа райы бұзылып кетті, достар. Жаңа мен артыма адам атып жатқан сияқты да, соңғы орын негізі. Лағып кеттім ғой мен. Ой. Достар, таза нуб деп жатқан шығарсыздар, иә. Шынымен нуб етіп жатырмын, негізі бұндай нуб етпейтін сияқтымын. Даже жесткий, ох ты, мына машина өтті. Стенка, сосын. Все, все, все. М40 батырмай қалсам. Да, ну мынаны аптечка жетеді ғой. Ну, достар, мына менің машинам кетті. Бірақ жай жүреді бұл негізі, ана спорткармен жүре береді. Бізде сол жағымызда адам. Так, ол қазір келіп қалуы мүмкін. Аптечка жасау керек негізі, оқтамастан бірінші. Так, тағы аптечкамыз жасау керек. Достар, енді жестко нубить етіп жатырмын негізі, қашпайтын жерден қашып, атысатын жерден. В общем, бәрін керісінше істеп жатқан сияқтымын. Бірақ жаңағы сол жағымызда, сол жағымызда или оң жағымызда, жаңағы сол жағымда. Так, в общем, мына гараждың ішін көрейік. Так, гараждың ішінде түн жоқ. Болады. Так, бізде дейтін зона. Не істеп жатырмын? Да, ну, алайын. Да, ну, да, достар, так, олардың аттарынан алып жатыр енді. Давайте айтсындаршы. Мен кел, мен кел. Ә, киім алып тастасын. Так, ол адам бізде дейтін отыр. Так, тез тез мынаны үстіне шығып алайық, үстіне шығып алайық, давайте, давайте, давайте. Бізде дейтін үшінші уровень десе, былайша өлтіру қиын болады. Все, изичка. Так, бізде дейтін оның жағында жаңа адамдар байқадым мен. Так. Так, ақымақ деп ойлаймын. Ақымақ біреудің мәдик болып кетті, бірақ 30 ғана ақ қалды. Енді мына жерден бізде дейтін ешкім жоқ деп тез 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 жүгіреміз, писек алып жүгіреміз. Сосын осы жерде отырып аламыз. Соны алып жүремін. Тебе. В общем, достар, 5 килл, біреудің кеңін алып қойдық біреуіне, и біреуінде артынан келіп хеттің кигізіп, и біреудің жаңағы кезде өлтіріп тастады. Ал қалғандарын білмеймін. Қалғандарын видеодан көретін болсыңдар. Бізде дейтін мына жақта адам. О, все, бір минус тағы. Анау да кетті. И сосын ана біреу өлді. Я, достар, бүгін бізде изичка болды. Топ бір әшейін алып тастадық енді. Бүгінгі видео аяқталды. Видеоны астына лайктарын басып, анаға жазылыңдар. Ал достар, го, пока-пока. Чао, қалай еді? Чао, чао, чао.